Қазақстан 2050 стратегиясында қазақ тілін 2025 жылға қарай кез келген ортада күнделікті қатынас тіліне айналдыру міндетті жүктелгені барлығына мәлім. Кәсіби дубляждың бүгінгі ахуалы қандай? Қазақ тілінде дубляждалған нұсқалар бәсекеге сай ма? Қазір өзі бір сәнге айналған сөз бар, тренд деген. Менің ойымша осы қазақ тілінде фильмдердің дубляждалуы әсіресе жастар арасында қазақ тілінде сөйлеу, ойлау бұл трендке айналып отыр. Бұл жақсы үрдіс, жақсы нышан. Танымал тележурналист Қанат Әуесбай мемлекеттік тілге деген сұранысты дәл осы фильмдер арқылы жеткізуге болады деп отыр. Мультфильмдер түсіріліп жатыр, мультфильмдер айтылып жатыр, мультфильмдер дубляждалып жатыр. Осы алғашқы қадам жасалды, ендігі оны тек қана дамыта беру керек. Бұл жағынан мемлекетте өзінің қаржысын бөліп жатыр. Мен айтам, ешқандай бір қазақ анимациясының келешегі күңгірт деп байбалам салуға қазір еш негіз жоқ деп 100% сеніммен айта аламын. Міне, 100% сенімділік деп осын айт. Сенімді, себебі нәтиже бар. Өйткені Нұр Отан партиясының қолдауымен болашақ қауымдастығы осымен 26-шы голливудтық мультфильмін тұсауын кесуде. Жалпы бізде тек мультфильмдер ғана емес, әртүрлі кинолар да аударылған, барлығы контент балаларға арналған. Ең басты мақсатымыз біздің қазақстандық балалар қазақша сөйлесе, қазақша өз ана тілінде кішкентай құбылшындай жасынан бастап қазақша кинолар көрсін. Ол тек біздің қазақстандық кинолар емес, олардың құқықтары бар. Голливудта, Америкада, басқа Европада көрсетілетін киноларды өз ана тілінде көру. Мәдениет туралы заңға сәйкес 2012 жылдың 1 қаңтарынан бастап прокат үшін Қазақстанға әкелінген барлық мемлекеттік тілде дубляждалуы тиіс. Заңға қайшы. Не? Теледидардан естіген. Ал голливудтық танымал болған мультфильмдерді қазақшалау, қазақ тілінің өрісін кеңейтудің тиімді тәсілі болып отыр.